Осылайша Шымкентбас автопаркының автобустары күніне екі рет залалсыздандырылады. Қалада 76 бағыт бойынша 1047 қоғамдық көлік жүреді. Оның 240-қа жуығы осы Шымкентбасқа тиесілі. Олар әр айналым сайын немесе таңертең және кешкі уақытта автобаз аумағында санитарлық тазалық жүргізеді. Десе де ауру автопарк қызметкерлерін айналып өтпепті. Жалпы COVID бойынша, ондай COVID бойынша жұқтырған саны жоқ, бірақ жаңағыдай тұмау, пневмония болып жүргізушілер ауырып жатыр. Соған сәйкес бізде қазір толық автобуста шығарамай жатырмыз. Тек қана санын білеміз, бір 10-15 жүргізушіміз ауырып жатыр, бірақ жазылып бері қарап жатқандары бар. Ешқандай өлім несі тіркелген жоқ әлі. Ал қоғамдық көлік жүргізушілері мен кондукторлар бетперделік режимге көшкен, жолаушыларына ескертіп те жатады. Десе де саулығына салғырт қарайтындардың қатары әлі де көп деп отыр. Тіпті карантиндік ережелерді бұзған жүргізушілер де кездесіпті. Оларға ескертулер мен айыппұл салынған. Арасында жаңағы тазаламай, жумай жүрген нелер болды, оларға ескертулер жасалды. Одан кейін мынау құзырлы органдар деп жатыр ғой, мынау СЭС мамандарды өз тарапына тексеріп, айыппұлдарды салған жағдайлар бар. Айта өтейік, елдегі орын алып жатқан жағдай Шымкентбас автопаркіне өз әсерін тигізбей қоймады. Автопарк қыруар шығынға батқан, бірақ мамандар әлеуметтік маңызы бар бағыттарға субсидия бөлінетінін айтты. Осылайша шығынды өтеуге мүмкіндік тумақ. Нұрлан Паизов, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нар-Ньюс.